мен бұл теманы вообще осы уақытқа дейін қозғамағанмын. Командамда өте көп адам болды. Сол арқылы жақсы ақша таптық. Кейін жаймендеп уақыт өте келе кішкене салған ақшамызды ала алмай 80 миллионға қадалып қалдық. Сондай шу шықты ғой. Иә. Қызды алдады, қарызын қайтармады деген сияқты. Достарының кейбір әйелдері шығарып жіберген. То есть бізге қарыз осындай. Жақсылықтың басы бос па? Қанша рет тырысты екен мен дуалы болуға қыздар. Көзі көп қыздардың айтты маған. Қуандық Шәкіржановтың ұлымын деп шаруа шешкен кездер болды ма? Сіздер техничный салған алып келіп алғандарыңыз. Сәлем достар, бұл кездесу студияда Жандәурен Мәди. Сұхбатымыз бастамас бұрын кездесу YouTube арнасына жазылып қойыңыздар. Баршаңызға сәлем достар, кездесу YouTube арнасына қош келдіңіздер. Бүгін бізде қонақта актер Жақсылық Айтқұрман. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Рахмет шақыруларыңызға. Сізге рахмет келгеніңізге уақытыңызды бөліп. Бүгін енді бізге мына сұрақты қоймаса екен деп қандай бір оймен келдіңіз? Қай сұрақты естігіңіз келмейді? Білмеймін, мен ашық сөйлескенін ұнатамын. Қандай ешқандай не жоқ. Мынандай сұрақ қоймаса екен дейтін кез келген тақырыпта сөйлесе беруге дайын. Енді Жақсылық мырза, тағы да қош келдіңіз. Сіз актер ретінде фильмдерде әртүрлі образдарды сомдайсыз. Ал өмірде қаншалықты жиі маска киесіз? Маска кию деп айтпас едім. Іштегі бірнеше личность шығар, может ал. Альтер эго ма? Мүмкін, иә. Қанша мысалы личностьң бар? Содан бастайықшы әңгімені. Мысалға сіздермен осылай керемет араласып отырып, осы жақтан шыға салғаннан кейін бір жерге тамақ ішкен кезде мен басқаша жақсылық болуым мүмкін сіздерге. То есть сіздердің вайптарыңызды бірден ілесіп алып кете алуым мүмкін деген ойдамын. Одан шығып мен тағы барып имамдармен сөйлесуге болады. Дос болып, осылай деп сөйлесіп, имам достарым бар. Артынан қарамағайшы Шадияр деген досым бар. Есенәлі, сценарист, айта кетейін. Шадияр Есенәлі сценарист, Заманбекті жазған. Имам, и вот мне имам, и вот мына жақта Шади. Екі дәрежеде ұстай аламын деп есептесем болады. Яғни кез келген ортаға сіңіп кететін, тез тіл табысып кететін адамсыз. Да, ол енді менің жақсы качестволарым бірі деп айтсам болады. Осыдан өткен жылдары Заманбек, мафия фильмдер қатар шығып, жұлдызыңыз жанып, мынау тиктокты, инстаграмды ашса жақсылық шығатын еді. Бірақ соңғы кездері біраз тынышталып қалған сияқтысыз. Иә, менде бір жеке бір кәсіптің әңгімелерімен айналысып бастағанбыз. Алдағы уақытта ең шығатын болады ол кәсіптердің әңгімесі. Оны жақын арада бөлісетін боламын. Одан бөлек бұйырса тағы бір 2-3 проектке түскен. Олар алдағы уақытта ең шығады. Көре жатасыздар. Есебіміз тура келмей, алдыңғы жылы бір 2 кино шығу керек еді. Осы жылға ауысты. Сонымен бұйырса әлі эфирде боламыз. Жақсылық мырза, бізде кездесуде айдарлар бар, түрлі. Ең біріншісіне көшейік, иә, соңғы рет деп аталады. Қазір сізге сұрақтар қоямыз. Сіз сол сұрақтарға ойланып, тез жауап беруге тырысыңыз, иә? Хорошо. Жақсы. Соңғы рет қашан жыладыңыз? Соңғы рет есімде жоқ, мен часто жыламаймын. Бәлкім кинода Заманбек кезінде жылаған шығар. Киноны көріп пе, әлде образында? Киноның образында. Сол кезде жылаған шығар, одан кейін жыламан. Жоқ, өтірік айтамын. Елена оңай деген кинода жыладым. Сол жақта осы 12 март күні бұйырса алдағы уақытта Елена оңай деген кино шығады. Сол кинода жылағым. Сол бар. Ол жаңа актер ретінде жыладыңыз ба? Актер ретінде. Ал шынайы жылаған кезіңіз? Шынайы жылаған бала кезде болған шығар. Одан кейін эмоцияға беріліп көрмеппін. Соңғы рет қашан өтірік айттыңыз? Өтірген часто айтуға тура келеді. Көп жерде өтірік айтамыз. То есть жақсы мағынада. Біреу ренжітіп алмас үшін тек қана жақсы бағытта. А так біреуді ренжіту мақсатында может өтірік айтып көрмейміз. Соңғы рет қашан қатты ұялдыңыз? Ұялу? Болды ұялу. Осы Елена оңай фильмде тоже как раз режиссермен ақылдасамыз да, и мен заранее читка кезінде. Все, короче, мына жақта бүйтеміз, менің персонажым, это такой, мынандай персонаж, былай істеуім керек деймін да. Осындай. И тура момент, когда съемка кезінде площадка келем да, пустота болады ғой. Вообще сезіне алмай жатырмын ғой. И вот сол кезде режиссер такой, Жакс, ты же помнишь, да, все маған не айтқанымды, короче, давай, жду дейді да. Я такой, сол кезде вот шығара алмай қалдым момент. Ну, ұзақ уақыт дайындық керек болды. Но Анвар Матчановқа үлкен рахмет. Менімен бірге жұмыс істеп, ничего, Жакс, это болады сондай, ты же не робот деп ше. Давай. Қанша уақыт керек дайындыққа? И мен айттым, маған жарты сағат керек болады. Жарты сағат уақыт берді. Сол жарты сағат уақытында бүкіл площадка мен күтіп отырды да, жалғыз өзімді. Сол кезде ыңғайсыз жағдай. Десеңіз жарты сағат? Ну, кішкене бір состояниеға кіріп, рольға прям вникать ету керек болды. Ол жерде махаббат туралы фильм, егер қателеспесем. Да, махаббат туралы фильм. Яғни сіз махаббатыңызды еске түсірген шығарсыз? Жоқ, ол жерде музыка көмектесті деп айтсам болады. Действительно, просто музыка тыңдадым.
Жақсы, қатты ұялған кезіңізді білдік. Енді қашан өзіңізді шын бақытты сезіндіңіз? Мен әр кезде бақыттымын деп айтсам болады. Қашан соңғы рет алданып қалдыңыз? Өте көп моменттер болды ондай. Алданып қалу. Бала кезде, наверное, аңқаулықтан болған шығар. Бірақ қазір Аллаға шүкір, бір 2 жыл болған шығар. Алданған жоқпыз ешкімге. Уже ақылмен шешеміз, эмоцияға берілмейміз. Ақылмен шешіп, әр қадамды нық басып отырмыз қазір. Дегенмен бір қатты алданған кезіңіз. Үлкен қаражатқа мысалы. Болды. Үлкен қаражатқа Наврузбек деген жігітке алданып қалғаным бар. Наврузбек, кстати, көріп отырсаң. Сайысқа шықты. Ол кім? Кезінде мен бұл теманы вообще осы уақытқа дейін қозғамағам. Бір кездері хейтерлар көп болып кеткен кездер болған. Хейт жазып маған, короче, туда-сюда. Сол кезде менде бір үлкен суммада қарызға кіріп кеткен үлкен суммаға. До этого момента мен бір жігітпен ұзақ уақыт жұмыс жасағам. Осылай. То есть левый деньги болды. Ешқандай несі жоқ. Жасыратын ештеңесі жоқ. Тендерлар пробивать етті деген сияқты. Сонымен біз жақсы ақша иметь етіп жүрдік балалармен, командамен. Командамда өте көп адам болды. Сол арқылы жақсы ақша таптық. Кейін жаймендеп уақыт өте келе, кішкене салған ақшамызды алмай, уақыт өте келе уақытылы түспей бастады. Сөйтіп кейін вообще без связи кетіп қалды. И мен мына жақта кішігірім бір қарыздармен қалып қойғам. Ответственный өзім болғаннан кейін сол қарыздардың бәрін әкем екеуміз жауып реттедік. Қанша миллион? Нормально. 80 миллионға. 80 миллионға қадалып қалдық. И то оны өз прям кошмарный моменттер болды да біздегі. Ну ничего, шүкір Аллаға, әйтеуір. Әкеңіз қалай қабылдады? Нормально. Андай қатты эмоция беріліп, ондай не деген сияқты болған жоқ. Тоже қиын, конечно, 80 миллион оңай ақша емес. Бірақ шүкір Аллаға, жамендеп құтылдық. Әйтеуір каждый адаммен жолығып, осылай. Осы кезде қайтарып береміз, сізге мына уақытта қайтарып береміз деп келісіп, үйдегілер көмектесті. Сонымен әйтеуір құтылып шықтық. Қазір қарыз жоқ. Жоқ, қазір шүкір әйтеуір. Ну, давайте былай істейік. Хейтер кезінде, короче, қорқытты сол. Мен достарымның әйелдері басында маған жазған болатын тоже. То есть, осылай болмаса біз сені тиктокқа шығарамыз, инстаграмға шығарамыз, осылай деп. И сөйтіп достарымның кейбір әйелдері шығарып жіберген. То есть, бізге қарыз осындай. И мен түсіндіретінмін. То есть, вот, осы уақытқа дейін сіздер имет еттіңіздер ақша. Тура қадалып қалған кезде олай керек емес еді. Сонымен жарайды, ничего страшного. Кейін олармен араласпай, өзім қателігімді де мойындаймын. Мен ответственный болдым, бірақ қайтарып бердік, шүкір. И қазір енді бағана сол инвестиция жағынан бір-екі адамнан қарыз алып кіріп отырық. Ол сумма. Пока мені бірінші айтта ұстамай тұрғанда, мен бірінші айтта сайын. Бекзат ағадан ақша алғым. Кімнен тағы ақша алдыңыз? Сол, пока Бекзат деген аға бар. Так, папам бар. Сол кісілерге. Мен зато қорқыталмайды да, қазір официально айтты. Бекзат аға, рахмет. Мен қарызбын айла. Берса құтыламыз. Вот солай. Әзіл ретінде әрине. Ал кісілер инвесторлар, солармен бірге жұмыс жасап отырық. Жақсы, ендеше сәттілік тілейміз. Рахмет тілеймін. Ары қарай кеттік. Енді келесі соңғы рет Айдарының келесі сұрағы. Жақсылық соңғы рет қашан ашуланды? Кинода. Бәрі кинода екен, өмірде ше. Сіз Жоқ, мен ашуланып жөн көрмедім. Соңғы рет сол алданып қалған кездерде. Одан кейін жоқ. Кинода өзіңізге ашуландыңыз ба? Әлде? Жоқ, персонаж ретінде. Рөл сомдау барысында. Рөл сомдау барысында. Сіздің туған күніңіз қашан? 24 қазан. Скорпион. Шаршаян, шағады деп па. Жақсы, ары қарай. Қарызға соңғы рет қашан ақша сұрадыңыз? Яғни жаңағы кәсіп бойынша ақша сұрадыңыз ба әлде? Кәсіп бойынша. Жақсы, енді соңғы рет Айдар осымен аяқталсын. Қарыз туралы енді сұхбатымызды әрі қарай жалғастырайық, иә? Былтыр қателеспесем сондай шу шықты ғой. Иә. Қызды алдады, қарызын қайтармады деген сияқты. Жоқ, былай шықты негізі кредит алдырған деген сияқты, иә? Сондай бір мәліметтер шықты. Сіздер техничный саған алып келіп алғандарыңызды техничный емес, біз кәдімгідей сіз өзіңіз айтпастарыңыз, соны енді өрбітіп жатырмыз. Бұл сұхбатты мен тоже алдыңғы жыл бергім келген негізі бір шеті. Бірақ қатты бір қалаған жоқпын. Ештеңе етпейді, жарайды, құтылып алайын бірінші. Сосын барып айтармын деген ой келді. Шүкір, қазір біраз қарыздардан құтылып алдық, полный почти деп айтсам болады. Сол кездерде тура осы тема, тендер мәселелерімен, то есть достарым бар, класстастарым, группаластарым, жеке-жеке аттарын айтсам да, андай нақтысын айтып бере алатын адамдар. Солардың бәрі командада бір 12-15 шақты адамдар болды. Ол кейбір достарым, бәрі достарым, ешқандай сырттан келген адам жоқ. И достарымның әйелдері бар, солар да кірді бірге, достармен бірге. И момент тендерді алмай қалған кезде, ақшам бәрі күйіп кетіп, ақшаны алып кеткен адам жоқ болған кезде, бірінші болып сол кейбір
жақын деген достарым шықты связьға. Не істейміз енді, қалай істейміз деп. Кейін достарымның әйелдері шықты уже. Қайтарып бер, осындай деген сияқты. Сөйтіп, бірінші болып шығарған сол досымның әйелі болатын өзі. Кейін дальше қолдау көрсеткен соның подругалары, которые тоже бірге темаға кірген. Мен ешкім заставлять етіп кіргізген жоқпын ол темаларға. Бірақ мен бастаушылардың бірі болдым. Мен кінәлі емеспін деп ондай ештеңе айтпаймын. Кінәлімін. Действительно, ответственность алдым. Бірақ құтылдық. Ничего страшного. Бірақ ол жердегі мағына қызбен жүрдіңіз, алдап қызға кредит алдырдыңыз деген. Жоқ, вообще ондай ештеңе жоқ. Это, наверное, уже кейін лишний информациялар шығар. Андай қызбен жүріп, етіп алдырып, ондай ештеңе болған жоқ. Дос балалар, дос қыздар, достарымның әйелдері деген сияқты бағана қайта кеткендей. Қазалып қалғаннан кейін уақыт сұрадым. Белгілі уақыт сұрадым. Ол уақытқа үлгере алмадым. Сөйтіп екінші уақыт сұраған кезде оған келіскен жоқ. Сөйтіп қайдан шығарып жіберген болып тұр. Достарыңыздың әйелдері. Иә. Қазір ол достармен араласпайтын шығарсыз? Жоқ, араласпаймыз. Біз прям клуб болып араласпай кеттік олармен. Қанша адам? Көп адам ба? Біз бұрын өте көп адам болатын менде. Прям нереально көп. Санаулы адамдар бар. Сол сынақтан нағыз достықты көрсеткен адамдар қасымда қазір. Қандай достармен араласпау керек, қай кезде қателік жібермеу керек. Сол маған үлкен сабақ болды. Сол сабақты мен 80 миллионға сатып алдым деп айтсам болады. Сол оқиға өміріңізге қалай әсер етті? Бірден бір есейтіп жіберген сияқты болғандай көрінеді, иә? Иә, болады. Жаңа айттыңыз екен, 2 жыл болды, кішкене бір ересек сезінемін өзімді дедіңіз. Иә, ол действительно, потому что 2 жыл алдында примерно сол аралықта өте ерекше бір сезімдерде жүре беретін, өте легкий болатын. Легкий тоже. Қазірдің өзінде легкий, бірақ уже жаймен бір бармақ іште болады деген сияқты. А бұрын любой адаммен ашылып әңгіме айтып осылай бір жасырып жатқан ең қатты құпиянды айтып бере салатын бір танымайтын адамға ше. Вот сондай адам болатын, доверчивый болатын. Кез келген адамға махаббатпен қарайтын болады ғой. Вот сондай. Кейін жаймен деп тәрбиеледі. Действительно өте ауыр тиді маған. Артынан добиваниялар болды еще. Сол добиваниялардан шүкір әйтеуір. Бірақ ешқандай стресс, анау дегенге түскен жоқпыз. Қорқыту болды ма? Қорқытулар болды. Хабарласқандар болды. Бір жерге как раз Заманбек шығып жатқан кезде ғой. Иә, біз де соны байқадық. Сол кезде бір сіздің бір жұлдызды сәтіңіз деп айтсақ болады. Сол кезде сол әңгімелер жаңа қатар шықты да? Да. Сонымен тура сол моменте. И как раз уже ничего, ештеңе істей алмаймын. В данный момент 80 миллион қолымда жоқ. Қайтарып бере салатын. Ну ничего, айттым, күтіңіздер. Көбісі олар былай ойлады. Заманбек миллиард жинады ғой. И содан кейін біз совместно бәріміз пост саламыз. Заманбек миллиард жинады деген. И содан кейін маған жаза бастады. Миллиард жинапсыңдар ғой, давай тогда. Бізге қайта араласа. Мен сіздерге уже айттым ғой. Уақытын айттым. Осында уақытта қайтарамын деген сияқты. Жоқ, короче, мы уже требуем. Енді сондайға да келіп қалды өздері, действительно. Потому что қатты кешіктірдім. Бір-екі сенген уақыттарым болатын. Сенетін, то есть су керек ақшалар түспей қалды еще. Сол үшін мен қатты кешіктіріп қойдым. Сол жақтан өте қатты кінәлімін. Заманбектен қанша алдыңыз? Заманбектен бірінші жаста мен 700 мың теңге алдым. Сосын кино атқаннан кейін Серік аға еще дополнительно келіп маған 2 миллион теңге алып берді. Сосын тағы рекламаларға түстік. Рекламалардан ақша таптық. Таможня жаққа барып товарлар тасыдық достарымызбен. Сосын тағы біраз вложениялар салып, тағы бір бизнес ашып, оларды сатып. В общем, саудамен даже айналыстым деп айтсам болады. Қайтпайды екенсіз, иә? Жоқ, енді қарыздарды қайтару керек қой. Сонымен шүкір. Жаңағы Серік аға, Серік Ибрагимов, 2 миллион теңгені сіздің осындай проблемада жүргеніңізді біліп әкеп берді ма? Көмек ретінде? Иә, көмек ретінде алып берді. Сұраған жоқсыз, айтқан жоқсыз. Өзі келіп, иә, өзі Серік аға келді да, өзі 2 миллион теңге алып берді. Мынау мен атынан саған қайтарымсыз. Өзінің шаруалығын реттеп ал. Мен ол кино шықпас бұрын мен Серік аға ол теманы айтқам. Серік аға, мен мысалы қадалған адаммын. Ертең вдруг бір нәрсе всплеск болса, дайын жүресіздер. Так что сондай бір әңгімелер болды. Ол күшті хайп деді ма? Жоқ. Ол кісі енді лучше надеяться, это болмайды деген. Бірақ все-таки бір болып кетті. Болды ғой, бірақ иә. Ал өнеріңізге қалай әсер етті? Кино, мысалы, бас тартып жақсылық, сен түспейсің бұл. Жоқ, андай киноға қатты бір әсерін тигізді деп айта алмаймын. Кинода енді адамдардың отношениясы іштей қалай екенін білмеймін. Сырттай ең басты маған білдірткен жоқ ешкім. Киноларда да предлагать еткен рөлдер көп болды. Бірақ мен тоже таңдап түстім өзім.
слабый бір екі кинолар болған, аттарын айтпай ақ қояйын, предлагать еткен, бірақ түскен жоқпын. Сол себепті ортада еще бір паузалар болды, бір екі киноларды күтіп аламыз деп, бір 2-3 проекттерге отказ беріп қойдық. Сонымен өзі, зато менде бір шетінен кино жағы болмаса, мына екінші жағынан сауда жағынан бір кішкене плюстар көп болды. Сөйтіп қарыздарды құтылып алдық. Жаңағы ситуацияға әкеңіздің, жаңа айттыңыз ғой, ешкім қарым-қатынасы өзгермеді деп сізге деген. Әкеңіз бір ұрысып? Жоқ, ұрысып емес, бірақ енді кішкене іштей не болады ба? Реніш, реніш болғанда да реніш емес сау. Көңіл қалу? Көңіл қалу деп те айтпас едім. Просто деньги на ветер болып қалады ау деген сияқты. Бір ой болады ғой. Ішіміз ашып кеткен шығар. Бірге ше. Папа екеуміздің ішіміз бірге ашыды деп айтсам болады. А так папаның іші маған ашып кетті, былай деген сияқты жоқ. Кейін айттым, папа, көңіліңізді қайдан толтырып қоямын. Әлі пландары бар менде, осымен тоқтаған жоқпын. Арамыз әлі. Әлі жассыз ба? Конечно. Енді Заманбекке қайтып оралайық, жаңа миллиард жинадық дедік қой. Миллиард жинады, сосын бірден қыздардың крашына айналдыңыз. Енді краш болған қалай? Солай болған шығар. Білмеймін, көп сезініп үлгермей қалдық та сол анау шығар жерді. Мысалы мен бізде хейтерден хат деген айдар бар. Хейт іздейін дедім. Хейт таппадым. Бәрі жақсылыққа қарап, мен тұрмыста екенімді ұмытып кеттім. Сондай краш, жақсылық күшті ойнап алып шыққан дегендей пікірлер өте көп. YouTube'ды іздедім, Instagram'ды іздедім, TikTok'тан іздедім. Сұхбаттардың астынан қарадым. Енді хейт по-любому болады ғой. Мысалы менде өзі бір қатты мен жақсы көретін бір хейтерім бар. Бір түсініксіз болады ғой. Енді стористарға жүрек жібереді болса, бірақ комментарийді жамандайды, андай болады ғой. Бір түсініксіз көріну үшін. Бір түсініксіз. Не жазады? Жаңағындай бір каждый стористарға сәттілік осындай деген сияқты. Фейк парақша ма? Білмедім. Просто мен алдында бір байқап қалдым да, бір рет көрдім да, комментарий жазған. Соны оқыдым да, бүйтіп кіріп, и былай қарақасам заброс жатыр екен да. Бүкіл стористарыма сәттілік, жаным, осылай деп. Біраз нәрсе, бірақ комментарийға лайықты емес что-то жазып жатыр да. И соны байқадым. Енді назар аударту мақсатында шығар. Бәлкім сондай болған шығар. Жақсы, енді қазір қыздарды көп мазалайтын бір сұрақты қойғым келіп отыр. Жақсылықтың басы бос па? Басым бос. Данный момент жұмыс тек қана. Қандай қыздар ұнайды? Менде оны қазір айта алмаймын. Болады ғой, магазинге аш болып баруға болмайды деген сияқты. Сол себепті отношенияда да солай деп ойлаймын. Махаббатқа прям махаббат керек па, бір жерде махаббат іздеп атып, жар іздеуге болмайды. Потому что именно бір жетпей тұрған бір детальді бір қыз көрсетсе, болды сонымен бас кетеді, махаббат кетеді, осы мен махаббатым деген деп қалады, мен түсінетін адам деп ойлап қалады. И сөйтіп бір-бірін түсінбей жатып үйленіп кетуі мүмкін да. Сол қателікті жіберіп болмау керек. Бәрі жақсы, ешқандайдан қиналмай жүрген кезде қызбен сөйлесіп, нақты бір-бірлеріңізге келесіздер ма, келмейсіздер ма, соны нақтылап алып барып үйлену керек деп ойлаймын. Сол себепті мен ол уақытқа әлі жеткен жоқпын. Берсе жеткен кезде айтармын. Дегенмен ғашық болған кезіңіз болған шығар? Болды, ой, мен көп ғашық болдым бала кезден. Садикте Вероника дейтін қыз болатын. Мектептен бастайтын еді, садиктен бастайтын еді. Жоқ, серьезно. Садикте қанша жас? 5-6 жаста ма? Садикте мен 3 жастан бастап бардым, по-моему, орыс садигіне бардым. Орыс? Орыс садигіне. Орысша садикке. Сонымен Вероника деген қыз болатын. Көз көк, сол кезде көз көк қыздардың айтты маған. Вероника деген қыз болатын. Томпақтау, қатты томпақ болатын. Қатты томпақ, бірақ көзі көк та. Көзі үшін ба? Көз үшін, көзі көк болды. Мама, мен прям ғашықпын деп келетін. И мамалар, мен сестрам, мен тәрбиеме сондай махаббат салып өсірген үйдегілерге рахмет айтқым келіп отыр. Сіздерге үлкен рахмет. Басты бір причиналардың бірі ол мен әпкем. Әпкем маған қалай сөйлесу керек адамдармен, қай кезде өзін қалай ұстау керек, соның бәрін өзі үйреткен. Жанар деген мен жалғыз әпкем үйде. Сонымен сол маған ондай Вероника деген қызды ұнатсаң, осындай бір тәтті апарып бер, осылай істе деп садиктен бастап мен кішкене бір романтикаға ашылғаным. Кейін 2-ші класста Арай деген қыз болатын мектепте. 2-ші класста оған тоже тәттілер апарып бердім. Тура сол садиктегі схема ғой. Примерно аралары сондай. Онда көз көк болатын. Арай, если көріп отырсаң сәлем. Сол Арай деген қыз. Одан кейін так. Давайте осы кезде махаббаттарымды айта кетейін да. Бұл отношения болған историялар. 7-ші класста Динара деген қыз болатын. Сол ең обидно бой жасаған маған Динара деген қыз. Оның мен несін айтайын, ерекшелігін айтайын. Так. Көз көк емес. Жоқ, көз көк емес. Вкус өзгеріп жатыр. Да, уже жаймендеп, да. Талғам өзгеріп жатыр. Шашы сары қыздарына осы сол кездерде.
А вот арайда как раз сондай болатын, шашы да сары, көзі көк болатын. Вот содан кейін шашқа көштік, білмей әйтеуір. Қазір қандай қыздар ұнайды? Так, қазір ақылы бар ең бастысы. Андай бір принцип жоқ менде. Бұрыннан сондай. Көзі бар десеш, главное. Көзі бар. Уақыт өте келе андай. Адам негізі солай болады екен ғой. Басында андай не көп болады, талаптаршы. Сосын бір өскен сайын, енді одан кейін жан дүниесіне қарай бастайсың. Душасы қандай екен деген сияқты. Бұрыннан бері келе жатқан бір өзімнің желанием бар. Қандай қызды кездестірсем деген біраз ойлар болатын. Обязанность кірмейтін болады ғой. Қандай? Обязанность кірмейтін. То есть көрмейтін? Міндет көрмейтін. Не, то есть мен міндет емеспін, ол міндет емес дейтін. Вот сондай. То есть ол жерде, мысалы, мен оны шетелге апаруға міндет емеспін. Мен оған гүл беруге міндет емеспін. Соответственно, ол маған тамақ жасауға міндет емес. Ол маған киімдерін жуып беруге міндет емес деген сияқты. Но именно осы міндет деген сөздің орнын басатын желание деген нәрсе бар. Махаббатпен, прям желаниемен бірге шетелге барсақ, желаниемен гүл алып келіп берсем, соған себеп болса, даже себепсіз гүл беретін. Вот сондай махаббат хочу болады ғой. Вот сондай қыздан да ештеңе требовать етпеймін лично өзім. Істеп берсем, махаббатпен істеп береді, болды. И мен де істесем, махаббатпен істеймін. Жақсылық мырза, сізді қызыңыз тастап кеткен кез болды ма? Әлде көбіне өзіңіз кетесіз бе қарым-қатынаста? Қыз тастап кеткен кездер болған, мен айтып тұрмын ғой, мен көп отношенияда болған бала кезден. 5-6 жастан бастаған сен кәдімгідей. Детский махаббаттар, конечно. Оның ішінде мен тастаған кездер болған, мен өзінше болып тастап кеткен кездер болған. Онда моменттер көп. Жақсы, бізде кездесуде келесі айдар TikTok тренд. TikToktағы бір тренд болып жатқан ойынды сізбен ойнап көреміз. Ол бүгін бізде норм стрём. Яғни бірнеше сұрақ қойылады, норм стрём деп жауап бересіз. Кеттік. Сценарийі ұнамайтын фильмге ақшасы үшін түсу. Нормально маған. Трендте болу үшін хайп жасау. Смотри, ситуация ойлансақ нормально. Инстаграм арқылы қыздармен танысу. Нормально. Фильмге бірге түскен актрисаға ғашық болу. Стрём. Ну, если... Күйеу болса. Жоқ, стрём. Сүйіктіңнің телефонын тексеру. Стрём. Боғауыз сөз көп айтылатын фильмге түсу. Нормально. Жанкүйерлеріңді жоғалтып алмау үшін отбасылы екеніңді жасыру. Стрём. Әйелі күйеуінен көп ақша тапса. Стрём. Блогерлердің киноға түсуі. Нормально. Вполне даже. Съемка кезінде рөліңнің сөзін ұмытып қалу. Нормально. Болды ма ондай? Болды, сөзді ұмытып қалу. Эмоцияң кішкене жеткіліксіз беріп қалу деген сияқты кездер болған. Да. Дубль деген бар, шүкір әйтеуір. Қанша дубль болды ең көбі? Қай сахна? 3-4 шығар максимально так. Одан көпке жеткізген жоқпыз. Дайындалып барам. 3-4 и то онда технически болу керек, а так мен бір дубльный актермын. Ашық сахнаға түсу. Проекттің күшіне байланысты. Келісермен. Ну, ол жерде енді по-любому определенный жерге дейін түседі ғой. Сол себепті, если сценарий маған ұнаса, мен келісемін. Жақсы, осымен TikTok тренд айдары аяқталды. Дәл осы орайда кездесу YouTube арнасына жазылуды ұмытпаңыздар. Алдағы шығарылымды жіберіп алмас үшін колокольчикті де басып қойыңыздар. Сіздің әкеңіз Қуандық Шәкіржанов аға. Оны халық жақсы біледі. Бізде енді көбіне әншінің баласы әнші болып жатса, актердің баласы актер болып жатса, халық сынап жатады. Әкесінің арқасында, немесе мамасының арқасында жаңа өнерге келді деген сияқты. Сіздің осы актер болуыңызға әкеңіздің қатысы бар ма? Әрине қатысы бар. Ең бірінші кезекте тұрған менің әкем, сонау Бауыржан шоудан бері. Мен туылған жылы енді ол жалғастырып жатқан моментте Бауыржан шоудың кезеңінде өзім туылдым. Сол кезекте Бауыржан шоуды көріп өсіп, за кулисами жүріп, бүкіл өнердегі адамдарды көріп, амандасып, олардың внутряк приколдарын естіп, бала кезден үлкейген шаққа дейін. Сол моменттерде жүріп өнерге ғашық болдым. Папаның өнеріне ғашық болдым. Прям бүкіл киноларды көретін, бүкіл әндерді, әншілерді тыңдайтын. Өте қатты киноманмын. Сол себепті мен өзім бұрыннан бала кезден актер болдым келетін. И осы сфераны қазір жалғастырып келе жатқан себептерінің бірі ол менің әкем. То есть бала кезден қиыншылықта өсірген жоқ. Не жем, не ішем, бәрін алып берді. Бір новый ойыншық шықса, ол бірінші очередь по-любому біздің үйде болатын. Маған беретін, әкем алып беретін. Сонда енді өте қатты ерке болатын. Сол бір-екі моменттерін айта кетейін. Сол бала кездегі еркеліктерін қатты ерке болдым. Тамақ ішпейтін мен. Мен кириешки, чипсы, фанта. Бала кезден фанта ішетім, әлі күнге дейін жақсы көремін. Тамақ ішкенім үшін ақша аладым. Тамақ ішкенім үшін 50 теңге, бір нан 5 теңге,
чай 30 теңге деген сияқты сөйтіп тамақ жегізеді маған. Әйтпесе кирешке сондай жейтін. Сөйтіп тамақшы боламын да, араларында барып кирешке алып келемін деген сияқты. И вот солай қанша жасқа дейін маған сөйтіп ақша беріп өсіріп келген. Каждый деталь әлі есімде. Сол үшін өте қатты ризамын әке шешеме. Сөйтіп еркелетіп өсірді. Әлі күнге дейін еркелетіп келе жатыр. А вот өнерде жүрген себебім бірі әкем. Осы уақытқа дейін поддержкасын беріп, қиналған сәтте тұрғызып, осылай, мына кітапты оқы, мына өлең жатта деп сөйтіп кітаптарды беріп, осылар керек болады саған ертең. Сонымен поддержкалар солай, морально, материально поддержкасын берді. Бірақ андай болған жоқ. Баламды киноға түсіріп бер деп біреуге обращение жасаған болмаған. Бірақ көбі солай ойлайтын заңдылық қой. Ойлай берсін, разница жоқ. Киноға түсірген ғой, ол қонақтың ұлы деген сияқты. Енді ойласа ойлай берсін, мен одан кетіп жатқан ешкім жоқ. Етіп ойласа да қуаныштымын. Папамның абыройы асқақтап тұр деген сөз да ол. Бірақ папам ешқандай киноға вот мен баламды түсіріп жібер деген сияқты осы уақытқа дейін бір кинода, бір сериалда ондай болмапты. Академия бітіргенше папамның ұлы екенін ешкімге айтқан жоқпын. Театрда жүрген кезде де то же самое, ешкімге айтқан жоқпын. То есть жасырын максимально. Өзім максимально тырысып көремін. Бірақ жәмен естіген адамдар келіп, сен осы кісінің ұлы екенсің ғой деп. Ну, может, ол, видите, ол маған байқалмайды, сырттай, может, папаның өнердегі достары болуы мүмкін. Давай сен түсші деп. Может, сондай ниетпен шақыру да мүмкін да. Папам әсер по-любому бар да ол жерде. Тіпті Заманбектің өзіне де сіз таныс тамыр арқылы түскен жоқсыз. Заманбекке бірінші очередь Рамазан шақырды өзі. Рамазанмен біз оның алдында Мәдин Чайна деген проектте жолығып, сол проектте бірге түстік. Оның алдынан бері Рамазан танимыз бір-бірімізді. Бірінші курстан бері, по-моему. Сөйтіп араласып арасында дастархандас болып, кейін сол Заманбек кезінде Заманбекке шақырған Рамазан болады. Ол жерде папамды, тоже әкемнің әсері бар екен ғой жақта да. Папам Рамазан папасын ойнайды, и Рамазан болды. Екеуі ғана утверждены Заманбекте. Кейін жас кезін ойнау керек. Жас кезінде Серік ағалар вроде Еркебұлан Тоқтар түссін деген сияқты сондай ниет болды. Сонымен көбісі бүкіл группада Еркебұлан Тоқтар деп. Рамазанда қарсы болған жоқ Еркебұлан Тоқтар болды. Еркебұлан Тоқтар түссе деген сияқты. Но кейін енді бір кішігірім өте қатты политика Рамазанда тоже. Хайп болады, мынандай болады деген. За счет этого, может, киноны атқызып жібереміз деген сияқты ой болды ма екен. Бірақ білмеймін мен. Сонымен қуандаған өзінің туған ұлы ойнады деген қалай болады екен деген сияқты идея туып. Сол идеяны до конца ұстап, бәріне қарсы шығып, мені Заманбек киносына тыққан Рамазан. Сол үшін Рамазанға өте қатты ризамын, алғысымды айтамын. Вот солай, сөйтіп папаның жас кезін ойнап, кинода максимально тырыстық, сүрініп қалуға болмайды. Себебі бұл жерде алдында әкем тұр, әкемнің абыройы тұр. Бір нәрсе не болса, не істеп жүр мына бала өнерде деген сияқты болса да қиын да. Бірақ шүкір, актерский жағынан ешқандай бір хейт ештеңе болған жоқ. Жалғастыруға болады деген сөз деп ойлаймын. Қуандық ағамызды біз көбіне экраннан комедиялық кейіпкер ретінде көріп жатамыз, сондай бір көңілді, ақ көңіл, қолы ашық, ақ жарқын, сондай күліп, сезімге беріліп, сөйтіп жүретін кейіпкерлерді сомдайды. Ол кісі қандай әке? Өте алтын әке. Қатал сияқты көрінеді. Өте серьезный. Қатал деп айтпайды. Өте серьезный. По делу. Чисто андай ырың-жырың дегенді ұнатпайды. То есть мен бір әкемен жолығып бір жерге тамақ ішу үшін деп менде причина болу керек. Папамен жолығатын деген сияқты. Мен мынандай жұмыс істейін деп отырмын, мынандай деген сияқты. Сағынып былай кездесуге болмай ма? Жоқ, кездесе беремін енді. Келсем бірақ андай өзім іштеймін де настрой сондай да. Әкеге деген құрмет екен андай. Барған кезде әйтеуір бір іс жасап отырмын, мынандай істеп отырмын деп айтып отыруым керек сияқты уже. Солай қалыптасып қалған да маған. Бірақ папам өзі звондап, қалада болсаң қай жердесің? Жүр тамақ ішіп қайтайық, бүйтейік, сөйтейік деп әңгімемізді айтамыз, бірақ әзілдеспейміз деп айтсам болады. Отырып әзілдесе кету деген сияқты жоқ. Қонақтар келсе, бір қонақтардың көзінше енді екеуміз екі жақтан ашыламыз деп айтсам болады. Менде тоже андай не жоқ. Интроверт ондай емеспін. Қонақтар, құдалар келсе де, мына жақтан туысқандарымыз келсе де, мен ортаға приколдарды тыға беремін, айта беремін. Таса беремін. Оның бәрі қабылдайды. Папа да сондай адам. Достардың көзінше сондай приколдар ұстап. Бірақ жеке екеуміздің отношениямызда андай бір әзіл ондай ештеңе көп жоқ. Чисто по делу, жұмыспен. Көз тию дегеннен хабарым бар дейсіз. Көз тиді деп сондай қалай болады? Көз тию деген дінде де бар. Ал действительно бар нәрсе да. Любой жерде сақтанып жүру керек, іштей дұғада болып, сүрелер айтып жүру керек. Негізі желательно. Жақсы жолда жүру керек. Бірақ не ғой? Осы жерде әзілдейін десем бір жараспайтын сияқты болады ғой. Краштың кезінде көз тиді ғой. Сол сияқты.
елдің алдында жүріп қаламын ғой кейде. Ну, көсеу деген бар, білемін. Бірақ ондай кезде бақсыға барып емделіп деген сияқты дұрыс деп санамын. Анау айтады, бір сымбатты жігіттер шығып қалса, мысалы, қыздар дуалапты деген сияқты дүниелер болады. Дуалау тоже бар. Қанша рет тырысты екен мен дуалап алуға қыздар. Ендеше жақсылықты дуалағысы келген қыздар кездесу YouTube арнасына жазылуды ұмытпаңыздар. Именно осы жерін кесіп қоймаңыздар. Кеспейміз, сақтап қоямыз. Жақсылық жақсы. Енді жаңа Қуандық Шәкіржановтың ұлымын деп шаруа шешкен кездер болды ма? Әкеңізді айтып. Жоқ, бірақ бір жерге барсам, уже мен әкемді білетін жерлерге барған кездерім болған. Сол арқылы шаруаны шешкен кездерім көп. Бірақ біреуі бар, вот Қуандықтың. Бір-екі моменттер гайщиктармен болған. Гайға ұсталып қалған кезде осылай. И жаймен не болып қалды? Аға осылай өнерде жүреді. Байқамай қалдым деген сияқты бір нәрселер болады ғой, нарушение. Заңды бұзып қойдым, действительно заңды. Штрафты алуың керексің. Бірақ и так қарыздарың көп. Зачем саған лишний штраф деген сияқты да? Соған жаймен батяны ұлайдым ғой. Қуандықтың ұлайдым ғой. Көрсет. Сен осы кісінің баласың. Заманбек көріп өпендер? Жоқ, көрмеймін. Осы кісінде ғой. Сен жібере саған моменттерге болады. Заманбекті айтып көремін. Если өтпесе, онда жаймен деп папаны айтып көремін. Вот чисто гай ағаларға. Күшті. Енді жақсы жақтарын айтып отырмыз. Жалпы танымал адамның ұлы болғанының бір қиын тұстары бар ма? Бар. Қандай минустары бар? Әр қадамда екі есе нық басу деген сияқты. Ол жерде менің ғана абыройым емес, әкемнің абыройы тұр. Тоже бағана айта кеткендей, алдында хейттің кездерінде де әкеме де тиді аяқтың ұшы. Әкеге де жазғандар көп болған екен, балаң не істеп жүр, осындай деген сияқты. Көңіліне тиеді ғой по-любому папанда, баласы деген сияқты. Бірақ ол папа бәрінен хабардар тоже. То есть каждый бүкіл нәрсемді білмесе де шешасын біледі. Не сферада жүрмін, қазір не мен айналысып жүрмін деген сияқты. Ақша тауып жүрмін, осындай. Бірақ сол қадалып қалатын кезде папа тоже хабардар болды, уже сезді. Под конец айтқан, қоясың ау деп ше. Сезеді ғой ата-ана деген. Жақсылық Айтқұрман, кинода қай актрисамен партнер болғысы келеді? Қазір соны бірге анықтаймыз. Сізге қазір актрисалардың аты жөнін айтамыз, сіз таңдайсыз. Ендеше бастайық. Индира Сабирова ма, әлде Әлия Әнуарбек пе? Мен ренжіп алатын сияқтымын қазір бір-екі адамдар. Неге? Біреуін таңдау керек бәрібір. Заранее бәрімен түсім келеді. Осы қазір айтылатындарын біразымен түсім келеді. Но ішіндегі более коннект жүретін, может быть, деген сияқты сөйтіп қарап, иә? Коннект болуы мүмкін деген. Немесе құрдасыңыз өзіңіздің? Да, может, солай. Кім дедіңіз? Индира Сабирова ма, әлде Әлия Әнуарбек? Әлия Әнуарбек. Әлия Әнуарбек пе, әлде Жазира Еркін бе? Әлия Әнуарбек. Әлия Әнуарбек, әлде Жанель Серғазина? Әлия Әнуарбек пе, әлде Аружан Жазылбекова ма? Аружан. Аружан Жазылбекова ма, әлде Гүлназ Жоланова? Аружан. Аружан Жазылбекова, әлде Алма Сағындық па? Тоже интересно, бір күшті бір коннект шығатын сияқты. Алма. Алма көшіп кетті ғой бірақ. Алма Сағындық па, әлде Қарлығаш Мұхамеджанова ма? Қарлығаш Мұхамеджанова. Қарлығаш Мұхамеджанова ма, әлде Фариза Ескермес пе? Қарлығашпен уже түспесам да. Давайте тогда еще келесі проект Фариза. Жақсы, ендеше Фариза Ескермес, қазір бізді көріп отырсаңыз, сізге жалынды сәлем. Осымен дәл сұхбатымыздың соңғы сұрағын аса құрметті Наргиз Ибрагим қойсын. Соңғы сұрақ. Жақсылық, енді сіз әкеңізбен бір фильмге түстіңіз. Жалпы бір арманыңыз орындалды, иә? Тағы қандай армандарыңыз бар? Мен, кстати, осы арманым ретінде айта кетейін. Менде Инстаграмда бір видео салғам 2019 жылы. Мен оны случайно көріп қалдым, кстати. ВКонтакте кірдім да, бір файлды алуым керек болды. Бұрынғы бір файл. И сөйтіп өзімнің страницама кіріп қарасам, бір видео тұр. И 2019 жылы түскен видео. Кәдімгі бүйтіп қараймын да, ё-ма, действительно екен ғой. Айтамын, барлықтарыңа сәлем, короче, мен Жақсылық Айтқұрман. И достарымызбен отырмыз да. Именно қасымдағы сол біреу айтады, типа 2025-ке сәлем деп ше. И мен айтамын, короче, вот, Джакс, сен папамен бір фильмде түсуің керексің осы кезде. И ол, типа, Қазақстанда бум етіп ату керек. И прям танымал болуың, тағы бір-екі сөздері бар, ар жағында танымал болуың керексің, осындай. Все, давай, короче, 25-те көрем сені деген сияқты. И мне өтірік айтып тұрған жоқ, 25-те көрем, ё-ма. Сразу Инстаграм салып жібердім, короче, осылай. И Заманбек деген кино, действительно, папа екеуміз бірге түстік. Қазақстанда шүкір әйтеуір кішкене біраз көрді. Сонымен ойландым,
көп нәрсе сөйтіп айта беру керек екен, жаза беру керек. Қазір Сол кезде бәрі орындалады. жазасыз ба өзіңіз арман картасы дейді ғой? Жаңа жылда мысалы алға бір жоспар құрып, Мен 10 жылдан кейін өзім былай елестетсем өмірімді деген. Мен қазір жазбаймын, мен видео түсіремін прямой. Уже опыт бар. Көзі жетті. Қай жылға түсірдіңіз соңғы видеоны? Мен 2030-ға жіберіп қойдым. 2027-ге жібергенім бар. 28-29 каждый жылға бір-бірден жіберіп қойдым. Бірақ 30-ға қатты бір үміт артып отырық. Бір жақсы бір видео жолдап қойдым 30-ға. Менің арманым ең бірінші очередь жақсы адам болып қалу, өзгеріп кетпей. Жақсы актер болу. Бұйыртса. Оның ішіне көп нәрсе кіреді деп ойлаймын. Жақсы, енді армандарыңыздың барлығы орындалсын. Бізде соңғы айдар ашық микрофон. Қазір сізге бір микрофон бердік деп елестетейік. Ішіңізде жатқан, немесе айта алмай жүрген бір сырыңыз, немесе бір өкпеңіз, немесе қуанышыңыз, рахметіңіз, алғысыңыз, иә? Сондай бір адам болса, камераға қарап, сол адамға ішіңізде жатқан дүниені айтсаңыз болады. Кімге не айтасыз? Бірнеше адамға айтуға бола ма, или бір адамға? Өзіңіздің еркіңіз. Бұл видео обращениені ата-анама и сестрама жолдаймын деп шештім. Ата-анам үлкен мың алғыс, мам, пап, прям соларға да обращение. Мам, пап, сіздерге үлкен рахмет. Ренжіскен кездерім болса кешірім сұраймын. Балаларыңыз ақыл тоқтатып, енді ақылды болып отыр. Сосын әпкеме, жаным, қатты жақсы көремін. Әрдайым қасындамын. Всегда в нужное время, в нужном месте тұрамын қасында. Пап, мам, тоже ерекше жақсы көремін. Бұйырса бәрі күшті болады алдағы уақытта. Бүгін бізде кездесуде қонақта болған актер Жақсылық Айтқұрман. Көп рахмет. Сіздерге рахмет. Рахмет. Кездесуде кездескенше аман сау болыңыздар. Сау болыңыздар.